Хан Шатыр орталығындағы бассейнде суға кетіп қаза тапқан бүлдіршіннің ата-анасы қызы оқыған мектептің директоры мен сынып жетекшісін сотқа бермек. Өйткені мектеп басшылығы қайтыс болған оқушының өмірі мен денсаулығына қатысты жалған ақпарат таратқан. Қайғылы оқиғаның мән-жайы туралы Фариза Мұсағызы. Мұндай әрекетке мектеп әкімшілігінің оқиғаға қатысты бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған сұхбаты себеп болған. Атап айтсақ, нөмірі 10-шы мектептің директоры мен сынып жетекшісі қайтыс болған баланың денсаулығында ауытқу болған деп айтқан. Алайда қыздың әкесі Ермек Қабылов мұны жоққа шығарып отыр. Бұған дәлел ретінде 8 жасар баласының денсаулық паспортын көрсетті. Біз өз тарапымыздан тиісті мекемелерге хат жазып, ауруханадан баланың медициналық картасын алдырдық. Ондағы жазбалар нөмірі 10-шы мектеп гимназия директоры мен сынып жетекшісінің айтқан жоққа шығара. Сондықтан біз оларға қатысты азаматтық іс қозғау туралы арыз дайындап жатырмыз. Бұл шара қаза тапқан баланың және оның отбасы мүшелерінің ар-намысы мен заңды мүддесін қорғауға бағытталған. Қайғылы оқиғаға байланысты тергеу құпия өтіп жатқандықтан қылмыстық іске қатысты нақты деректер айтылмады. Қаза тапқан қыздың әкесі де осы себептен қандай да бір ақпаратпен бөлісуден бас тартты. Тек сол мектепте оқыған екінші қызының енді ол жерде білім алмайтынын айтты. Говорите, что кто-то спасатель, вожатый. Осы оқиғаға әлдекім кінәлі деп айта алмаймын. Өткені ол жерде мен өзім болмадым. Сондықтан біреуді айыптай алмаймын. Тек тергеу мен тексеру амалдары әділ өтіп, кінәлілер тиісті жазасын алсын деген үмітім бар. Желіге тараған жалған ақпарат қайғы жамылып жығылған жанұяға жұдырық болып тиді. Оған шыдамаған отбасы білім және ғылым министрлігіне де арыз жазған. Тек осы әрекеттен кейін ғана министрлік тарапынан лагердің қызметіне жоспардан тыс тексеріс ұйымдастырылды. Түсініктеме қазір директор, мектеп директорынан және класс жетекшісінен алынды. Сондықтан әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес жауапкершілік қаралатын болады. 409-шы бабына сәйкес 5 айлық есептік көрсеткіш қарастырылған. Әзірге бүлдіршіннің көз жұмғанына 40 күнде өте қоймады. Екі қылмыстық іс қозғалған тергеу амалдары әлі жүріп жатыр. Ал министрліктің тарапынан әкімшілік жауапқа тартылған мектеп әкімшілігіне алдағы уақытта өзге де жаза қолданыла ма жоқ па әзірге белгісіз. Фариза Мұсақызы, Жанболат Қобдабай, Ұлттық арна.